Иран мен Үндістан және Ауғанстан елдері жаңа келісімге қол қойды. Ол Чабахар кемежай арқылы транзиттік және көлік тасымалын дамытуды көздейді. Құжат өзге мемлекеттер үшін кең мүмкіндіктер ашады. Егер келісім күшіне енсе, Шығыс Еуропа мен Орталық Азия елдері үшін барыс келіс арта түспек. Тақырыпты тілшіміз Жұлдыз Атагелдиева тарқатады. Үш жақты келісімге қол қою рәсімі Тегеранда өтті. Оған Иран мен Ауғанстан басшылары және Үндістан премьер-министрі қатысты. Құжаттың арқасында Дели мен Кабул тауарларын Ислам Республикасының Чабахар кемежай арқылы тасымалдамақ. Еркін экономикалық аймақта қазірдің өзінде Ауған елінің 130 компаниясы тіркеліп қойған. Қол қойылған құжат қандайда бір елге қарсы бағытталып отырған жоқ. Керісінше, ниет білдіріп жатқан мемлекеттермен ынтымақтастық жүргізуді көздейді. Келісім аймақтағы тұрақтылыққа өз септігін тигізеді деп үміт артып отырмыз. Иран мен Үндістанға біздің елге сенім білдіргеніне алғыс айтамын. Бұл олардың Ауғанстанда тұрақтылық орнайтынына үміт артып отырғанын білдіреді. Құжаттың арқасында Ауғанстан үшін Үндістанға теңіз арқылы тікелей жол ашылып отыр. Ал үнділер Орталық Азияға шығуға мүмкіндік алды. Осы ретте Нарендра Моди Чабахар кемежайын дамытуға 500 миллион доллар қаржы салуға ниеті барын айтты. Бұл тек үш мемлекет үшін ғана емес, бүкіл аймақ үшін маңызды тарихи келісім болып отыр. Жалпы Чабахар кемежайының өнеркәсіптік ауданында алюминий, болат құю және мұнай химия кәсіпорындары салынып жатыр. Алдағы уақытта теміржол құрылысы да басталуы тиіс. Ол Чабахарды Иранның Захидан және Мешхед қалаларымен байланыстыратын болады. Жұлдыз Атагелдиева, Әсет Толыбаев, 24 KZ.